Үш күн бойы еліміздің 9 университетінен келген студенттер жүзу мен президенттік көпсайыстан сынға түсетін болады. Экспо 2017 көрмесі қарсаңында ұйымдастырылған шараға 100-ден астам жас қатысуда. Толығырақ жоғарғы оқу орындары студенттер арасындағы президенттік көпсайыс және жүзуден 9-шы жазғы универсиада ойындарының ашылуында болып қайтқан тілшіміз жалғасын. Еліміздің 9 жоғарғы оқу орнының студенттері сап құрап жарыстың басталуын асыға күтуде. Өз білім ошақтары мен өңірлерінің намысын қорғамаққа келген жастар 3 күн бойы 2 спорт түрі бойынша сынға түсетін болады. Құттықтаулардан соң бәсеке басталып кетті. Ең алдымен жарыс жолына 50 метрге жүзетін қыздар шықты. Ал әр команданың шама шарқын жақсы білетін сайыс ұйымдастырушылары жүлделі орындарға кім таласатындығын пайымдап та қойған. Алдыңғы өткен универсиадаларда біз жеңімпаз болғанбыз, президент көпсайысында біз әрқашан чемпион болып жүрміз. Міне бүгін жүзу бойынша да негізгі біздің құрама командамыздың енді бәсекеге түсетін не Алматы ұлттық университеті Әл-Фараби атындағы сол команда бізге енді сонымен бірінші екінші орынға таласамыз деп ойлаймын. Баттерфляй әдісі бойынша сынға түскендердің бірі Алматылық ару Сымбат Назаралиева. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің бірінші курс студенті 12 жыл жүзумен айналысады екен. Бірақ нәзік жанды осы жолы жақсы нәтиже көрсете алмады. Қателіктерім болды, дұрсайдың жайлар бар. Бүгінгі бұдан да жақсы жүгендерім күндерім болды, сол результатқа жете алмадым. Атаплай көңілім толады. Жарыстарға өңірімізбен Алматы, Тараз, Өскемен, Шымкент, Астана, Қостанай қалаларынан 136 спортшы қатысуда. Кіл мықтылар жиылған сайысқа қатысушылардың қатары жыл санап артуда. Бұл студенттер арасындағы спортқа деген үлкен құлшынысты көрсетеді. Сегодня мы начинаем соревнования по плаванию. Студенттер арасындағы универсиаданы өткізу мәртебесі биыл солтүстік қазақстандықтарға бұйырып отыр. Сондықтан кімнің бағы мен бабы қатар шабатындығын тексеретін боламыз. Жалпы жыл санап жарыстарға қатысушы студенттер қатары өсіп келе жатыр. Бұл бізді қуантады. Жоғарғы оқу орындарында талай дарынды балалар білім алады. Білім ордалары бірнеше чемпиондарды тәрбиеледі. Жалпы студенттік универсиада 32 спорт түрін қамтиды. Президенттік көпсайыс пен жүзуден жарыс өңірімізде өтсе, қалғандары бойынша еліміздің өзге аймақтарында ұйымдастырылмақ. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.